Облыс бойынша 14-15 шілде аралығында республикалық қауіпсіз жол акциясы басталды. Жол көлік оқиғаларын төмендету, жол қауіпсіздігі ережелерін өрескел бұзғандарды анықтау және оның алдын алу мақсатында ұйымдастырылған шарада тұрғындар толғандырған сауалдарына жауап алды. Өңірде жыл басынан бері 1000-нан астам жол қозғалысы ережелерін бұзу дерегі тіркелді. Көбіне жүргізушілердің жылдамдықты арттырып, қауіпсіздік белдігін тақпағандықтан олқылықтар орын алған. Жаяу жүргіншілерде қарапайым ережелерді сақтамайды. Сонымен қатар азаматтардың полицияға құзыретіне жататын сұрақтарына жауап беру болып табылады. Яғни бүгін негізгі осы Орал қаласы аумағында 3 жерде өтіп жатыр. Облыстық полиция департаментінің мамандары аталмыш игі шара жол көлік оқиғасы санының артуына біршама ықпал етеді деген үмітте. Осыған байланысты өңір полицейлері тұрғындардан жол ережелерін бұзбауды және жолдардың қауіптілігі жоғары аймақ екенін естен шығармау қажеттігін ескертеді. Бұл күні тұрғындар тәртіп сақшыларынан кеңес алып қана қоймай, толғандырған сауалдарына да жауап алды. Мына жаңылғанға қарамарсы жолдың бетінде разметка болмады, сол сұрақты ескертіп айттым. И знак дұрыс көрінбей тұрды. Соны айттым, олар барлығын жөндейтінін, барлығын сатын, және менің айтқаным дұрыс екенін айтты. Разметка жөнінде болды, өзім сұрағыма жауап алдым, разметканың шешімін айтты. Бүгінгі өткізілген қауіпсіз жол бұл өмір акциясы мұндай келеңсіздіктерді болдырмауға өз септігін тигізетініне тәртіп сақшылары сенімді. Акция ертеңде қаланың 5 ауданында өтетін болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы.